Өскемен қаласы номер 48-ші мектеп білім беру орталығы 4-ші Б сынып оқушысы Абылхан Асел. Мен үшін жақсы мұғалім бәрінен де артық. Өйткені мұғалім мектептің жүрегі деп Ыбырай Алтынсарин атамыз айтқандай, біздің өмірімізде мұғалімнің рөлі ерекше. Ең алдымен ұстаз деген кім сұраққа тоқталғым келеді. Ұстаз деген менің түсінгенімше, ол жас шәкірттің жүрегіне жол табушы, білім нәрін себуші, маңызды тұлға. Ұстаз деген баланың адам болып қалыптасуында алар орыны бөлек. Ұстазың бойынан мол білім, асыл қасиет, тапқырлық, еңбек құрлық, ізденпаздық өнер табуы керек, деп ойлаймын. Осы тұлғалардан өз ұстазымды айта кеткім келеді. Ахметова Динар Сахановна, ең алғашқы мектеп табалдырығын аттаған сәтте жылы шырай танытып, күтіп алған алғашқы ұстазым Динар Сахановна. Өз саласын маманын, әрі уақытта өз әрекетін дұрыс ұйымдастыра білетін, педагогикалық шеберлігін шындай білген, шәкірттеріне аса мейірімді, шыншы мінезді, жүрегі жылылыққа толы, ойы өткір ұғатты ұстаз. Мен өз ұстазыммен мақтанам. Алғашқы білім жолын осы кісіден алғаныма қуанамын. Ол кісінің берген білімі айтқан ақылы өмірлік азық болады деп сенемін.